Акция аясында ел ең көп жиналатын орындарға арнайы плакаттар ілініп, еліктілер мен жол патрульдік қызметкерлері көлік иелеріне үн қағаздар таратты. Акцияны ұйымдастырушылар түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, шопырларға сақтық шараларын ескертті. Жоқ, менде ондай жоқ. Біздер қауіпсіздігін бұзбаймыз, жақсы жүреміз, жақсы айдаймыз. Жалпы көлік жүргізушілері қазір қандай қиындықтарға тап болады? Осы знактар кейбір жерлерде болмай қалған кезде, ауыл арасын өткен кезде превышать етпей, жолдарды бұзбай жүруге тілектеспіз. Жолаушылардың қауіпсіздігі мен жол көлік апаттарын азайту үшін өткізіліп отырған науқан бірнеше күнге созылады. Қазір облыстық бағыттағы тас жолдарда жұмыстар басталып кеткен. Тәртіп сақшылары ақырын жүріп, анық бас деген қағиданы қаперінен шығарған шопырлар қатары көп деп отыр. Көлік қатынасын реттеуге үлкен көңіл бөлініп, қаншама қаржы жұмсалғанымен жол бойындағы қауіпсіздік өзектігінде қалып отыр. Нарушая скоростной режим, жолдағы қауіпсіздікті күшейту үшін барлық іс-шаралар жасалынып жатыр. Полиция бекеттері алынып тасталған рас. Орнына бас шаһарда бейнетіркеу құрал орнатылуда. Бұл шаралар әлі де жалғасын табады. Десе де осындай шаралар арқылы көлік жүргізушілеріне ой саламыз деген ойдамыз. Жалпы Орал қаласында 7 айдан бері барлығы 86 жол апаты тіркелсе, салдарынан 121 адам жарақаттан 19-ы қаза тапқан. Жолдағы қателік еш кешірілмейді. Сондықтан сақ болайық. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кеттілер насы.